халқымыздың аяулы ақына, қазақ поэзиясының хан мұқағали мақатаев шығармашылығының шоқтығы бейек заңғар тұлғаның туған күніне орай бәйтерек комьюнити орталығында әдеби сазды кеш өтті шарада ақын өлеңдері оқылып сөзіне жазылған әндер шарқалды. қазақ поэзиясының мұзбалаға атанған ақын күллі алаштың ардақтысына айналды өмірдің жайын өлеңмен өрген сөз сардарын бүгін ардагерлер еске алды комьюнити орталығында зейнеткерлер әдеби сазы кеш өткізіп ақын шығармашылығын насихаттады енді әдеби сазды кештің мақсаты мынау болашақ жастарға болашақ мына балаларымызға жас ұрпаққа осы мұқағалидың өлеңдерін насихаттау мұқағалидың бізге қалдырып кеткен мұрасын жоғалтпау сол арқылы жастарымызды жақсылыққа адамгершілікке патриоттыққа отансүйгіштікке тәрбиелеу осындай жоспар бойынша жоспардан тыс та көптеген шаралар өткізіліп тұрады бар өлеңі бір әлем деп аталатын кеште орталықтың ардагерлері ақын өлеңдерін оқып сөзіне жазылған әндерді шырқады жалпы қалада оннан аса коммюнити орталық жұмыс істейді онда ардагерлер бос уақытын өткізіп түрлі мәдени саяси жиындарға қатысады былтыр зейнеткерлер арасында жүзге жуық түрлі шара өткен біздің қаланың ғана емес облыстың үлкен шараларына қатысып соны көркемдеп деп жүрген бізге 20-ға жуық біздерде ағалар яғни әжелер ансамбльдері құрылған мінекей осы ағалар менен әжелер ансамбліне үлкен мен мақтанышпен қараймын негізгі қаланың ардагерлер ұйымы ішкі саясатпенен содан кейін барып мәдениет бөліміменен спорт бөліміменен содан кейін барып білім саласымен сосын әлеуметтік саласындағы бөлімдерменен қоян қолтық жұмыс істеп жүреміз бозарып атқан ақтаңда бозарып бұзарып тұрып ақпанда есіңе мені алғайсың деп жырлаған ақиық ақынды есті ұрпақ ешқашан есінен шығармақ емес ажаргүл әлиева рүстем әлихан есқазиев ақжайық ақпарат